Аньонхасио, достар. Бүгін біз оңтүстік Кореядан келген, бірақ американский сборкадағы Қазақстанда өте қатты сұраныстағы автокөліктерін бірімен сөйлесетін боламыз. Бұл бізде Toyota Camry 55 автокөлігі. Максимальный потолок комплектациядағы XL деп аталады. Американский сборка оңтүстік Кореядан келген керемет жағдайда родной окраста, достар. Қазір толықтай қазақ номерге қанша шығатын барлығын есептеп, видеоны соңына дейін көріңіздер. Достар, бұл жай ғана Camry емес, бұл Америка нарығына арналған жайлылық пен сенімділікті қатар ұсынатын бизнес класстағы седан десек те болады. Алдыңғы мордасынан келсек, қараңыздар, LED тәрізі бізде оптика, парктроник, үлкендеген бізде радиатор, осындай агрессивті бізде алдыңғы морда. Ал достар, капоттың астын ашатын болсақ, әрбір қазаққа танымал, сенімді моторлардың бірі бізде Vita 2.5 6 сатылы автомат, алдыңғы жетекті автокөлігіміз. Енді қаланың ішінде 10-12 литр жейді, ал трассада 7-8 литр жейді деп айтқан екен. Енді сіздер жақсырақ білесіздер ғой, компьютерге жазып кетіңіздер қанша жейтінін. Егерде майда уақытылы ауыстыратын болсаңыздар, бұл 500, 600, 800 километрде ешқандай қиындықсыз өз еркімен өлмейтін моторлардың бірі. Қазақстанда бөлшек бойынша ешқандай проблема жоқ енді. Қазақстаннан таппай бара жатсаңыздар да Дубайдан немесе Кореядан тапсырыс беруге дайынбыз. Алдыңғы моторы тап-таза көріп тұрғандарыңыздай, лонжерон деген майысқан еш жері жоқ, майда ағып тұрған жоқ. Осы қалпында оңтүстік Кореядан жеткізіп берген болатынбыз. Достар, енді көліктің комплектациясына келетін болсақ, 17 дюймдегі титановый дисктер орнатылған, ал сол жағында повторители поворотников, жиналмалы айнасы және де 5 ключевой доступ бар. Үстінде керек десеңіздер, осындай үлкендеген бізде люк, электрический барлығы бізде. Ал арт жағына келетін болсақ, хромды элементтер XL деген жазуымен парктроник барлығы керемет үйлесіп, өте әдемі көрінеді. Спорт дизайндағы автокөліктердің бірі ғой негізі. Достар, енді бірінші салонға кірмей жатып, сіздерге багажының өзінен басып кетейік. Енді мына жақта бізде баттырмасы бар, сонымен аша алады. Багажы өте кең, примерно бір 480 литрді құрайды. 3-4 чемодан емін-еркін сият, және де алыс жолға өте ыңғайлы десек те болады. Ал енді багажы өте тап-таза. Ішінде қараңыздар, қандай бізде осындай қосымша подарок десек те болады. Toyota компаниясынан осындай зонтиктерге дейін салып жүрген ғой, кәрістер өте құпты қарайды. Және де Toyota компаниясынан осындай оригинал бізде кітапшалары. Астына келетін болсақ, астын қараңыздар. Астында запаскасы, домкрат, құрал саймандарын барлығы жап-жаңа десек те болады. Себебі қолданылмаған. Герметик бізде арт жағы соғылмаған, барлығы заводской күйінде осындай қалпында келіп тұр. Оңтүстік Кореядан. Және де қосымша бізде ана жақта құрал саймандары бар екен. Бұның ішінде не бар екен көрейік. Кәрістер өте осындай тазалықты жақсы көреді. Мен өзім 5 жыл оңтүстік Кореяда тұрғам. Сондықтан да бір мойканың өзінде жексенбі күні таңертеңнен барып алады да 4-5 сағаттап бір автокөлікті жуады. Қараңыздар, ішінде толыққанды автокөлікті жууға арналған керекті заттар ғой. Сондықтан да Кореядан тапсырыс беретін болсаңыздар, осындай сыйлықтармен келу мүмкін. Енді барлығы дей бермейміз, енді көп автокөліктерде сондай. Достар, негізі бұл автокөлікті батыстан Ақтаудың жігіттері жаңа өзеннен кеше ғана самолетпен ұшып келіп, өз көздерімен көріп кетті енді. Алматы қаласына тұрған өздерінің жұмыстарымен келген екен. Осы автокөлікті көрген кезде білесіздер ме, ең бірінші не деп айтқанын. Кәрістер өзі автокөлік айдейма дейді, ішкі салонына қарап. Орындықтары кәдімгі ноп-новый болып тұр ғой, автосалоннан шыққан секілді. Іші деген кәдімгі жылтырап, өте жақсы жағдайда. Енді қазір толықтай видеоларын жеткізе аламыз ба, соны уайымдап тұрмын мен. Видеодан жеткізе алсақ, көріңіздер. Достар, енді Алматыға дейін бұл автокөлік 5 миллион 550 мың теңге түсті. Ол бағаның ішіне көлік, доставка, біздің қызмет ақымыз кіреді. Алматыға дейін осы бағамен нақты әкеліп бердік. Енді видеоның соңында қазір қанша шығатынын айтатын боламыз. Достар, енді ішкі комплектациясына келетін болсақ, бар болғаны 118 мың оригинал километр жүрген. 100% кепілдік береміз. Ешқандай айландырмаған. Ішкі жағдайын қараңыздар, кәдімгі заводтан шыққан секілді. Мультируль, пуштартпен оталдырамыз, және де бір кәрістердің айтқан сөзін тыңдай отырыңыздар.
Бұл хайпас деген сөз, мына жерге карталарыңызды тығып қоясыздар, сол ақылы жолдан тоқтаусыз төлем жасап өтіп кете бересіздер. Енді дамып кеткен Кореяда ол нәрсе өте жақсы дамығанда. Себебі Кореяда жол ақысы деген барлық жерде бар. Қаладан қалаға шықтың ба, жерлер біздіңкіндей кең емес, кішкентай болғандықтан осындай хайпастарды орнатып қояды. Көп сұрайтын болсаңыздар. Одан бөлек қараңыздар, алдыңғы лобовойды көрдіңіздер ма? Тонировка, бетон, ештеңе көрінбейтін тонировканың барлығын оларға рұқсат 100%. Енді Қазақстан ондай дәрежеге қашан жететін әлі белгісіз, бірақ Корея бізден бір 30-40 жыл алда ғой. Мен өзім 5 жыл тұрғаннан кейін оны 100% айта аламын. Енді акустикасына келетін болсақ, бізде JBL өте мықты акустикалардың бірі, мультируль, мінекей, медиасы, сенсорлы басқарма жүйесі, осындай әдемі кілтімен екеуі еді негізі. Кеше біреуін егесіне беріліп жердік жоғалып қалмасын деп. Орындықтарды жылытқыш, одан бөлек климат контроль, сол жақта бізде электропакет, плавающий сиденье, екі орындықта да өте былғары, сапалы бізде кожамен қаптатылған салон бойынша. Және де мына жақта қараңыздар, осындай деревянный вставки элементтері өте әдемі, қоп-қоңыр және де тап-таза болып тұр. Алдыңғы бізде ешқандай жарықтар жоқ, бардачок барлы керемет жұмыс істеп тұр. Артқы камерасы да тап-таза, ешқандай қатесіз жұмыс істеп тұр. Ал достар, көліктің арт жағына келетін болсақ, арты өте кең. Отбасылық автокөлікке де өте ыңғайлы. Таксовать еткенге де енді өте жақсы, бірақ бұнан автокөлікпен таксовать ететін болсаң, ішің ашитын секілді. Енді қазақтар білесіздер, Toyota Camry автокөлігі комплектация үшін таңдамайды. 10-15 жыл, тағы да 20 жыл алаңсыз осы автокөлікті айдау үшін таңдайды. Артынан келетін болса, осындай подлокотник, подстаканнигімен бірге кондер бар. Кәрістердің бірі андай айтатын себебім, олар кішкентай бала секілді. Автокөлікті жан дүниесімен жақсы көреді. Себебі қараңыздар, бір оның андай осындай ойыншықтарды қойып тастайды. Көрдіңіздер ме? Осындай ойыншықтарды өте жақсы көреді. Машинасын осылай өте қатты ұқыпты қарайды. Сондықтан да оңтүстік Кореядан алған дұрыс автокөліктерді. Мысалы, Америкадан тікелей тапсырыс беретін болсаңыздар, американецтер ондай емес. Өте кең жолдармен олар қалай болса солай дейді. Одан кейін Грузияға алып келеді. Грузияда тура сондай пробег айландырады. Ал Кореяда барлығы заң бойынша. Заңмен қатал. Егерде пробег айландырдың ба, 2 жылға сотталуға дайын бол деген сөз. Ал енді көліктің қазақ нөмірге қанша шығатынын есептесейік. Достар, енді кішігірім тест-драйв жасай жүрейік. Енді көлігіміздің ходовка жағынан қалай екенін, ешқандай кедергісіз, мінекей оталды және де ходовка бойынша сықырлап тұрған жері ештеңе жоқ. Бірақ тағы да бір айтарым достар, 55 қаншалықты әдемі сәнді болғанмен де қазақтардың жүрегі 45 дейді. Не екенін соны айтып кетіңіздерші. 55-ке қарағанда, 50-лікке қарағанда біздің қазақтар 45-ке жатып алған. 45 қалай шығады, бірден жылады, ойланбастан. Ал 55-ке оншалықты сұраныс енді қатты дей алмайым, бірақ сонда да өте жақсы алады бұл автокөлікті. Алматыға дейін 5.550.000 теңгеге келді. Келген сәтте растаможкасы ең бірінші. 1.200.000 жобасында төлейсіздер, плюс-минуспен айтқанда. Оны енді біздің үкіметке байланысты оценкасын қанша шығарып бере алады. Батыстың жігіттері қазір жазу мүмкін. Бізде арзан ғой, Алматы не үшін қымбат деген секілді. Бұл жерде енді система екі түрлі. Алматыда басқаша есептеледі. Алматыда өзінің заңдары бар деген секілді қойып қойған. Сол заңмен жүресің, сол заңмен төлем жасайсың, сондықтан да қымбат шығуы мүмкін. Объемы 2.5 болғандықтан утилизбор. Сіздер 1.081.250 теңге төлейсіздер. Первичка 3 жылдыққа кірмейді, атымен 2.162.500 теңге төлейсіздер. Және де сос кнопка, сертификат, услуга брокера тағы да 500.000 теңге төлейсіздер. Сонымен қазақ нөмірге жазып кетті қанша шыққан автокөлік. Негізі өте тиімді баға алды. Көлігіміз 100% родной окраста, заводской. Оны барлығын тексерген болатынбыз. Клиенті де 100% көзін жеткізді. Өте қатты риза. Кешеде айтқан сөзін айтып кеттім ғой. Кәрістеріне машина айдамай ма не ояқта дейді. Кореяның жері біздіңкіндей үлкен емес. Бір кәрістің өзінде 2-3 машинадан болуы мүмкін. Сондықтан да ары бері қатынау үшін олар көбінесе метромен, автобуспен немесе таксимен жүреді. Мінекей, машина керемет жағдайда достар. Дәл осындай автокөліктерді оңтүстік Кореядан біз арқылы тапсырыс берсеңіздер болады. Парақшамызға тіркеліп қойыңыздар. Комментарияға өз пікірлерін жазып кетіңіздер. Қандай автокөліктер қажет екенін барлығын байланысқа айтатын боламыз. Сіздермен бірге Алаш Экспорт.